Үгеев Нұрсұлтан Қасым ұлымын осы Жаңөзен қаласының тұрғынымын. Жалпы үкімет басындағылардың мына ісіне риза емеспін. Үкімет басындағыларды арождан намыс деген мазаламай ма білмеймін. Мына Қытайға неге завод салып отыр қазақтың жеріне? Өзіміздің қазақ та сала алады ғой сол заводты да. Бай, дұрыс жағынан ойласақ. Қазағымыз да сол заводты сала алады. Қытай не керек бізге? Өзіміз қазағымызды әрең зорға бағып отыр. Жұмыссызға қанша жастарымыз бар? Жұмыссыз жүрген қанша жастарымыз бар? Сол Қытайды келіп қазағымды зорға баға алмай отырғанда Қытайды бағуға алу еді енді қалмағанда. Үкімет басындағылар ар ождан намаз деген сендерді мазалай ма? Мазаламай ма әлде? Түстеріңе кіреді жер. Ал егер мазаламайтын болса Алла жазаларыңды берсін. Басқа солай айтар жолдауым жоқ басқа. А вот вам Аким сегодня сказал, что не будет заводов. Не верите? Не верю. Нужен конкретный. Қазақша айта беріңіз. Нақты бізге кепіл керек, салынбайды деп. Сол керек. И нақты кепілін халықтың алдында шығарсын. Сол кезде сені. Оған дейін сен деймін. Да, планирую каждый день стоять здесь. До конца. Если не получу ответ, то пойду проливать кровь китайцев. Если приедет сюда. Вам же сказал сейчас Аким, что не будет. Не верю я Акиму. Все Акимы лгуны. Пустые обещания, они там воздух и обещают Акиму. А чей ответ вы ждете? Чей ответ ждете? Кого хотите, чтобы вам... Токаевтың жауабын күтем жоғардан. Токаев кепілдігін бәрін берсе, завод салынбайды, Қытай келмейді десе, онда көңілім тыныш болады. Ал егер завод салынып, Қытай келетін болса, қан төгіп, бас кесуге дейін барамын. Сыра қазақта заң жоқ қой. Мына қиып сайтын әрде. Кес қиса қисын. Өлем десе өлем. Елім үшін өлем. Жәннаттық болып кетейін. Елім үшін өлсем. Алла көріп тұр ғой төбеде. Алладан құтылмайсыңдар үкіметтегілер. I'm an albatross. Yeah.